Lesson 7. Clothes colors. 7-ші сабақ киімдер, түстер. Бұл сабақта сіздер сөйлемді дұрыс оқи аласыздар ма? Және одан кейін оны дұрыс аудару керек. Яғни мәтінді қалай оқисыз және қалай түсіндіңіз, соны тексеру. Бірінші өздеріңіз тексересіздер және одан кейін дұрыс жауап беріледі. So first translate and check what clothes it is. Бірінші аудар, сөздің қандай киім екенін тексер. Hat, қалпақ. My hat is red. Менің қалпағым қызыл. Scarf, шарф. My scarf is red too. Менің шарфым да қызыл. Shirt, көйлек, немесе жейде деп те айтады. It is my white shirt. Бұл менің ақ жейдем, немесе көйлегім деп те айтады, иә? T-shirt, футболка. I love my white t-shirt. Мен өзімнің ақ футболкамды жақсы көремін. Sweater or jumper. Sweater, jumper. Jumper. My sweater is blue. Or my jumper is blue. Менің жемпірім көк. Suit, костюм шалбар. Suit. It is a blue suit. Бұл көк костюм шалбар. Jacket, куртка. Jacket. This green jacket is warm. Мынау жасыл куртка жылы. Coat, пальто. Coat. This brown coat is expensive. Мынау қоңыр пальто қымбат. Dress, көйлек. I love this pink dress. Мен мына қызғылт көйлекті жақсы көремін. Skirt, белдемше, немесе юбка. This orange skirt is from Dubai. Мынау тоқ сары белдемше Дубайдан. Tie, галстук. His tie is black. Оның галстугы қара.
Socks, шұлықтар. The socks are gray. Мына шұлықтар сұр. Gloves, қолғаптар. These gloves are violet. Мына қолғаптар күлгін. Boots, етіктер. My boots are yellow. Менің етіктерім сары. Shoes, аяқ киімдер. These shoes are purple. Мына аяқ киімдер күлгін. Күлгін деген violet деп те, purple деп те аударылады. Бірақ екеуінің айырмашылығы бар, түсінде айырмашылықтары бар.